Атырау облысына қарасты ауылда қора өртеніп, үш бала көз жұмды. Бүлдіршіндердің денесі өртенген шөптің арасынан табылды. 157 сынып карантинге жабылды. Қызылорда облысында 200-ге жуық оқушы мен 23 мұғалімнен COVID анықталды. Өңір эпидемиологтары шұғыл шара қолдануға мәжбүр. Субсидия алып сергелденге түсті. Алматы облысының кәсіпкерлері мемлекет берген 3 миллиард теңге қолдау қаржыны қайтаруы керек. Бұған не себеп? Бұдан былай көрнек ақпараттар алдымен қазақ тілінде жазылады. Өзге тілдерге аса қажеттілік болса ғана аударылмақ. Мәжіліс тиісті заңды мақұлдады. Осы және өзге де ақпараттармен студияда Ләйлә Дулатқызы, кеш жарық. Президент Қасым Жомарт Тоқаев 11 мемлекеттің төтенше және өкілетті елшілерінен сенім грамоталарын қабылдады. Салтанатты рәсімге қатысқандардың ішінде Біріккен Араб Әмірліктері, Швейцария, Ирландия, Мексика, Жаңа Зеландия, Мавритания, Тунис және Норвегия сынды елдердің дипломаттары бар. Президенттің елшілерден сенім грамоталарын қабылдауы дәстүрлі әрі протоколдық рәсім. Осыдан кейін 11 елшінің Қазақстандағы дипломатиялық міндеті ресми басталады. Қасым Жомарт Тоқаев елшілерді құттықтап, Қазақстан бұл елдермен жан-жақты байланысты бекіте түсетініне сенім білдірді. Сіздер таяу шығыс, Еуропа, Латын Америкасы, Кариб бассейні, Африка және Океания сияқты әлемнің әр бөлігінің өкілісіздер. Қазақстан халықаралық ынтымақтастықты нығайтуды жақтайтын ел ретінде сіздердің мемлекеттеріңізбен арадағы достық байланыстарды екі жақты форматта да, көп жақты форматта да одан әрі нығайтуға дайын. Президент Қазақстанның ішкі және сыртқы саясаттағы принциптеріне тоқталып, демократияландыру жолындағы реформалар жалғаса беретінін жеткізді. Сондай-ақ бір айдан кейін Глазгода өтетін жаһандық конференцияда қабылдануы тиіс шешімдердің маңыздылығын атап өтті. Өйткені қазір адамзат көмір қышқыл газының қауіпті мөлшерде бөлінуінен зардап шегіп отыр. Орман өрттері, су тасқындары, қуаңшылық сынды табиғи апаттар тағы бар. Осыған байланысты мемлекет басшысы Қазақстанның көміртегіне бейтарап болуға қол жеткізу жөніндегі жоспарын еске салды. Осы орайда біз көміртегінен бейтарап дамудың 2060 жылға дейінгі тұжырымдамасын жүзеге асыруға кірісеміз. Жасыл экономиканы қаржыландыру және жасыл технологияға қолжетімділік аталған бастаманы іске асыруда маңызды рөл атқарады. Біріккен Араб Әмірліктері, Швейцария, Ирландия, Жаңа Зеландия және Норвегия мемлекеттерімен қатар сіздердің де елдеріңізбен ынтымақтастықты нығайтамыз деген үміттеміз. Жаһанды алаңдататын тағы бір мәселе азық-түлік пен су қауіпсіздігі. Дүниежүзілік азық-түлік бағдарламасының есебінше биыл пандемия мен климат өзгеруінің салдарынан 270 миллион адам зардап шегеді. Қазақстан азық-түлік тасымалдаудың жаһандық жүйесіне белсенді атсалысады. Біз ауыл шаруашылығы секторын экологияландыруға және тұрақты дамытуға ниеттіміз. Азық-түлік қауіпсіздігі жөніндегі ислам ұйымын құруға бастамашы болдық және қазіргі уақытта осы ұйымға төрағалық етіп отырмыз. Оның құрамына 1,5 миллиардқа жуық халқы бар 36 ел кіреді. Қасым Жомарт Тоқаев аймақтағы қауіпсіздікке де тоқталды. Қазақстан үшін Азияда қақтығыстарды болдырмау және бейбітшілікті сақтау сыртқы саясаттағы басымдықтардың бірі. Сондықтан Ауғанстандағы ахуалды тұрақтандыруға мүдделі елміз. Қасым Жомарт Тоқаев осы елдің жаңа билігін зорлық-зомбылықты, заңсыз есірткі тасымалын және бақылаусыз көші-қонды болдырмау жөніндегі міндеттерін орындауға шақырды. Ал Алматыны гуманитарлық көмек жіберілетін логистикалық алаң ретінде қолдануды ұсынды. Қазақ елі ауған халқына көмек ретінде құны 2,5 миллион доллар болатын 5000 тонна бидай өнімін жеткізбек. Осылайша Қазақстан аймақтағы тұрақтылық пен қауіпсіздікті қамтамасыз етуге мүдделі екенін кезекті рет нақтылады. Альбина Ашым, Аршын Ахмет, Президент Телерадио кешенінің көмегімен Қазақстан ұлттық телеарнасы. Қазақстан Орта Азиядағы көшбасшы ел. Президент қабылдауында болған дүниежүзілік кеден ұйымының бас хатшысы Кунио Микурия осылай деді. Ақордадағы кездесуде тараптар пандемия кезінде елімізде ұлттық экономика мен халықаралық сауданы қолдау жөніндегі кешенді шараларды талқылады. Қасым Жомарт Тоқаев бұл жұмыстар қарқын ала түсетінін жеткізді. Ал Кунио Микурия Түркістан қаласындағы кедендік инфрақұрылым нысандарын аралағанын айтып, жаңа әуежайдың кедендік рәсімдеу процесін жоғары бағалады. Бас хатшы Қазақстандағы кеден саласының айтарлықтай жетістікке жеткенін де атап өтті. Сонымен қатар біздің елдегі электронды кезендік декларациялау рәсімі мен бір терезе қағидатын енгізу тәжірибесі ұйымға мүше көптеген мемлекеттер үшін озық үлгі бола алатынын айтты. Сіз Қазақстанның жақсы досы әрі сенімді серіктесісіз. Ұйымның нығая түсуі үшін қосқан үлесіңізді бағалаймыз. Біз дүниежүзілік кеден ұйымының белсенді мүшесіміз. Өзге де халықаралық конвенцияларға қосылдық. Ұйым аясында ортақ жұмысымыз көп. Қазақстан бұл ұйыммен әріптестігін жалғастыра бермек.
Сіз елдер арасындағы ынтымақтастықты бекіте түсуге үлкен мән бересіз. Оңтүстік жақтағы Өзбекстанмен шекараларыңызда болдым. Жаңа инфрақұрылым салынып жатқанын көрдім. Бұл сіздердің аймақтық интеграцияға деген ұмтылыстарыңызды білдіреді. Сіздің ел батыс пен шығысты, солтүстік пен оңтүстікті байланыстыратын аймақ ретінде кедендік әкімшіліктер үшін маңызды. Сондықтан әріптестігімізді бағалаймын. Сондай-ақ, дүниежүзілік кеден ұйымының бас хатшысы Кунио Микурия мен премьер-министр Асқар Мамин де кездесті. Тараптар Қазақстанның транзиттік әлеуетін арттыру және оны жаһандық көлік дәліздеріне одан әрі интеграциялау мәселелерін талқылады. Келіссөз барысында электронды сауданы дамыту мен экспорттық-импорттық операцияларды одан әрі цифрландыруға ерекше назар аударылды. Көлік әлеуетін арттыру мақсатында Қытай мен Өзбекстан шекарасында жаңа өткізу бекеттері салынады. Шетелдік мейман Қазақстанда жүргізіліп жатқан кеден және салық салаларындағы реформа жоғары баға берді. Өзгеде тақырыптар. Павлодарда өрт сөндіру көлігі мен мектеп автобусы апатқа ұшырады. Қатты соққыдан автобус жол жиегіндегі жеңіл көлікті соғып, бағдаршам бағанына тірелген. Көлік ішінде болған 15 баланың 8-іне медициналық көмек көрсетілді. Үшеуі ауруханаға жатқызылды. Оқушылар мектептен шығып, темір жолшылар кентіндегі үйлеріне бара жатқан. Қазір полиция жол апатына нақты кім кінәлі екенін анықтап жатыр. Автобус, не уступив дорогу спецтехнике. Автобус жүргізушісі қарсы бағыттан келе жатқан арнайы техниканың дыбыстық және жарық шашу, дабылдық белгілерінің қосылып келе жатқанына қарамай, жолды қиып өте берген. Сол кезде соқтығысады. Өрт сөндіру көлігі арнайы шақырту бойынша шыққан болатын. Енді нақты қай жүргізушінің тәртіп бұзғандығын полиция анықтайды. Қостанай облысында да оқыс оқиға. Қарабалық ауданындағы қарттар мен мүгедектер үйі отқа оранды. Қызыл жалын ғимараттың шатырын түгел шарпыған. 51 адам эвакуацияланды. Осында тұрып жатқан қариялар мен мүмкіндігі шектеулі жандар қазір мектеп интернатына және аудандық ауруханаға орналастырылды. Зардап шеккендер жоқ. Әзірге өрттің неден шыққаны белгісіз, тексеру жүріп жатыр. Алатырау облысындағы Ортақшыл ауылында қора өртеніп, үш бала қаза тапты. Қайғылы оқиға өңірге қарасты Махамбет ауданында кеше болған. Кешкі 7:30 кезінде өрт сөндірушілерге жеке тұрғын үй ауласындағы қора жайда шөптің жанып жатқаны туралы хабар түскен. 4 сағаттың ішінде қызыл жалын өшірілді, бірақ көп кешікпей түнгі сағат 12-де кәмелет жасына толмаған үш баланың ойнауға шығып кетіп, үйге қайта оралмағаны туралы хабарланған. Өкінішке орай өртеніп күл болған 22 дана шөптің арасынан 7 жасар 2 бала мен 2012 жылғы 1 баланың денесі табылды. Үшеуі үш үйдің баласы. Қазір қылмыстық іс қозғалып, сотқа дейінгі тергеп тексеру басталды. Өрттің шығу себебі әзірге белгісіз. Шөптің арасында жанып кеткен ғой денелері. Сол кезде енді жаңа хабарлама түскен, үш баланың денесі, үш бала туралы жоғалып кеткен туралы хабарлама түскеннен кейін іздестіру жұмыстары атқарылып отқан кезде шөптің арасында жанып кеткен күлдердің арасында табылған денелері. Өрттің себебі туралы қазір сараптамалар бәрі тағайындалды. Алматыда 5 адамның өмірін қиды деп айыпталған Игорь Джуновтың отбасы үйінен шығарылмайтын болды. Қалалық сот оның жары Анаида Демирчаның өтінішін қанағаттандырды. Яғни бұл отбасының келер жылдың сәуір айына дейін баспанасында тұруына рұқсат берілді. Судья Дана Махметова жылу маусымы басталғандықтан және кәмелетке толмаған балалар барын ескеріп, үйді босату жөніндегі сот шешімін кейінге шегерді. Еске салайық, 20 қыркүйекте Алматыдағы Ақбұлақ ықшам ауданында Игорь Джунов үйден шығару туралы сот шешімін орындатуға келгендерге оқ атқан. Атыс кезінде 5 адам, 2 полиция қызметкері, 1 сот орындаушы және үйдің жаңа иесі мен оның досы қаза тапқан еді. Күдікті уақытша ұстау изоляторына қамалды. Бұл оқиғаға байланысты адам өлтіру және билік өкіліне күш қолдану баптары бойынша 2 бірдей қылмыстық іс қозғалды. Қыркүйектің басындағы жағдаймен салыстырғанда коронавирусты жұқтыру 2,5 есеге жуық төмендеген. Бұл туралы Денсаулық сақтау министрлігінің өкілдері мәлімдеді. Бүгінгі күні Қазақстанда вакцинаның 14,4 миллион дозасы егілді. Оның ішінде 7 миллион 700 мың адам екпенің бірінші компонентін салдырған. Бұл егілуге тиісті халықтың 78% құрайды. Ал екінші компонентті 6 миллион 700 мың адам алған. Соңғы бір ай ішінде ауыр және өте ауыр науқастар саны да 2 есе азайған. Министр вакцинаның 3-ші дозасын егу туралы мәселеге абайлап келу керектігін ескертті. Оның өзінде бірінші кезекте халықтың осал буыны мен алдыңғы саптағы қызметкерлер, вирусқа қарсы антиденесі жоқ азаматтар екпе алу керек деп айтты. Яғни қазір ревакцинация неше мәрте болу керек, дозаның мөлшері қаншалықты болғаны жөн, осы және басқа мәселелер ішкі комиссияда талқыланып жатыр. Pfizer вакцинасы келген мезгілде
Бұл вакцина 12 жастан бастап біздің азаматтарға пайдалануға болады. Әр баланың ата-анасымен өз еркінмен согласия беру керек, сол кезде ғана ол балалар вакцинаны алатын болады. Қызылорда облысы коронавирустың таралу көрсеткіші бойынша жасыл аймақтар тұр. Алайда білім беру мекемелерінде індет жұқтыру дерегі азаяр емес. Оқу жылы басталғалы бір ай ішінде 200-ге жуық оқушыдан ковид анықталған. Мамандардың айтуынша жасөспірімдер арасында ауру белгілері көбіне симптомсыз өтіп жатыр. Бүгінде облыс мектептерінде індет ошағы анықталған 157 сынып 14 күнге карантинге жабылды. Ал оқушылар онлайн форматқа көшкен. Сондай-ақ 23 мұғалімнен ковид анықталып, бүгінде вирус анықталған білім беру ұйымдарында залалсыздандыру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Ал мамандар санитарлық талаптарды шұғыл күшейту керектігін айтып отыр. Басым көпшілігі қалада орналасқан мектептерден анықталды. Қазіргі таңда науқастармен байланыста болған барлық қарым-қатынаста болған тұлғалар медициналық бақылау алынды. Ауру ошақтарында эпидемияға қарсы және дезинфекциялық шаралардың барлығы орындалды. Шетел ақпараттарына ойысақ, оңтүстік Кореяда жүкті әйелдерге коронавирусқа қарсы вакцина салынатын болды. Қазанның 18-інде болашақ аналар Pfizer немесе Moderna екпелерін ала бастайды. Кореяның ауруларды бақылау және алдын алу агенттігінің мәліметінше, бұл вакциналар аяғы ауыр әйелдердің денсаулығына қауіпсіз. Ел билігі осы айдың соңына дейін оңтүстік кореялықтардың 80% толықтай иммундауды жоспарлап отыр. Ал келесі аптада жасы 75-тен асқандарға үшінші доза егіледі. Бұған қоса үкімет қараша дан бастап 12-17 жас аралығындағы балаларды да вакциналауды жоспарлап отыр. Португалияда пандемияға байланысты енгізілген барлық шектеулер алынып тасталды. 10 миллионнан астам халқы бар елде тұрғындардың 86% толықтай екпе алған соң үкімет осындай шешім қабылдаған. Екпе науқанын күшейту үшін қарт құрлықтың бірқатар елдері ақшалай ынталандыру, тұрғындарды вакцина алуға міндеттеу шараларын күшейтуді. Еуропадағы соңғы ахуалды әріптесім Нұрсұлу Қасымнан білейік. Нұрсұлу, Латвияда дәрігерлер мен ұстаздарға екпе алу міндеттелді дейді. Қашанға дейін алуы тиіс? Иә, Ләйла, Латвиядағы медицина білім саласының қызметкерлері 15 қарашаға дейін екпенің екі дозасын салдыртуға міндетті. Вакцина алмағандар жұмысқа жіберілмейді, себебі елде дельта штамы өршіп тұр. Латвияның көршісі Литвада да, Румынияда да эпидахуал күннен күнге нашарлап барады. Болгария індеттен қайтыс болушылардың саны бойынша Еуропада көш бастап тұр. Грекия дәрігерлерде жансақтау бөлімдерінде орын жоқ. Ауыр халде жатқандардың дені екпе алмағандар деп дабыл қағуда. Осы екпе науқанын күшейту үшін Швейцария үкіметі вакцина салдыртуға өзгені көндіргендерге 50 франк, бізше 23 мың теңге төлемек. Нұрсұлу, ал Еуропа халқының қанша пайызы екпе алған? Вакцинаның үшінші дозасы салынып жатыр ма? Бүгінге дейін Еуроодақ елдеріндегі ересектердің 73% толықтай екпе алған. 10 миллионнан астам халқы бар Португалия тұрғындарының 86% вакцина салдыртқан соң елде барлық шектеулер алынып тасталынды. Еуропа елдерінде бірқатар мемлекеттерінде 65-тен асқан иммунитеті төмен тәуекел тобындағы азаматтарға BioNTech, Pfizer, Moderna-ның 3-ші дозасы салынып жатыр. Алдағы уақытта бір дозалық Johnson & Johnson вакцинасының 2-ші дозасы салынуы мүмкін. Компания ақштың фармацевтика агенттігінен осыған рұқсат беруді сұрап отыр. Компания өкілдері бірінші дозадан кейін 56 күннен соң бустерлік дозаны салса, ол ковидтің ауыр түрлерінен 94%-ға қорғайды деп отыр. Ләйла. Рахмет, Бельгиядан тікелей қосылған әріптесім Нұрсұлу Қасым. Ауғанстанда жұмыссыздар мен кедейлердің саны көбейді. Қиын жағдайға душар болған тұрғындардың ескі заттарын сатып күн көруден басқа амалы қалмаған. Сол себепті мұнда қолданылған бұйымдар саудалайтын базарлардың да саны артып отыр. Сондай-ақ ауғандардың кейбірі дүниесін сатып шетелге көшуді аңсайды. Елде экономикалық жағдай күннен күнге нашарлап барады. Біріккен ұлттар ұйымының болжамынша осылай жалғаса берсе, келер жылдың ортасына қарай күл ауған халқы кедейшілікке душар болуы әбден мүмкін. Ал Талибан билігі бұған жол бермеу үшін қандай шаралар қабылдап жатқаны әзірге белгісіз. Еуропада газ бағасының қымбаттауына Ресейдің қатысы жоқ. Ресей президентінің баспасөз хатшысы Дмитрий Песков осылай деп мәлімдеді. Айтуынша, Еуропадағы газ нарығында болып жатқан дағдарысқа, энергетикалық ресурстарға деген сұраныстың артуы, газ қоймаларының толық болмауы себеп. Айта кетсек, Еуропада көгілдір отын бағасы сәт сайын қымбаттап барады. Бүгін оның 1000 текше метрінің құны $2000-ға жуықтады.
Ресейлік көліктер Қазақстаннан дизель отынын нарықтағыдан төмен бағамен әкетіп жатыр деген ақпарат шындыққа жанаспайды. Әлеуметтік желілерде тараған бейне жазбаға қатысты бүгін еліміздің энергетика министрлігі осылай деп жауап берді. 164 теңгеден беріп жатыр. Без ограничений вывозят. Видео авторы Ақтөбе облысында ресейлік нөмірдегі көліктер дизель отынын көп көлемде және арзан бағамен алып, сыртқа шығарып жатыр дейді. Бірақ энергетика министрлігі аталған жанармай станциясында дизель отыны мүлде сатылмайтынын жеткізді. Ал көліктерге литріне 164 теңге бағамен 92 маркалы бензин құйылып жатыр деп мәлімдеді. Мұнай өнімдерінің тапшылығын болдырмас үшін көктемде арнайы бұйрық шыққан. Оған сәйкес Қазақстан аумағынан көлік пен бензинді дизель отынын және өзге де мұнай өнімдерінің жекелеген түрлерін әкетуге 6 ай мерзімге тыйым салынған. Жағармайды көліктің зауытпен жасалған бензин бактарына және жалпы көлемі 20 литрден аспайтын. Жеке дыстарға ғана құйып алуға рұқсат. Елімізде нан бағасы өсіп жатыр. Әсіресе батыс Қазақстанда қымбатшылық қатты байқалады. Кезек экономика жаңалықтарда оны мен әріптесім Досан Маратұлы таныстырады. Досан. Рахмет, Ләйлә. Азық-түлік қымбаттап жатқанда отандық экспорттаушылар тауарын Қытайға кіргізе алмай жатыр. Алдағы топтамада толығырақ. Қытай Қазақстан астығын қабылдаудан бас тартып отыр. Бұл туралы Астық одағының ресми өкілі хабарлады. Айтуынша, шығыстағы көршіміз шекарада бақылауды күшейтіп, тауарларды қабылдамай жатыр. Сол үшін отандық экспорттаушылар шекарада бостан-бос тұралап қалған. Вагондардағы бидайлар шіріп кетеме деп алаңдаған олар үкіметтен көмек сұрап отыр. Айтуларынша, Қытай тарапы коронавирусты сылтау етіп, тауарды өзге себептерге байланысты кіргізгісі келмейді. Сондықтан мәселе жоғары деңгейде шешілу керек деп санайды. Ал осы кезде елімізде нан бағасы өсіп жатыр. Әсіресе батыс Қазақстан облысында ас атасы 11%-ға қымбаттаған. Бүгін депутаттар да осы мәселені көтеріп, премьер-министрдің орынбасарына сауал жолдады. Айтуларынша, жазда 120-130 теңге тұрған ұнның келісі қазір 200 теңгеден сатылып жатыр. Бағаның көтерілуіне биылғы құрғақшылық пен дизель тапшылығы, тыңайтқыштар мен ауыл шаруашылығы техникаларының қымбаттауы әсер еткен. Сондықтан жағдай ушықпай тұрғанда әлеуметтік тауар бағасын шұғыл реттеу керек деді. Яғни үкімет резервінен қаржы бөліп, тұрақтандыру қорларын толтыру керек деп отыр. Сондай-ақ бүгін мәжілісмендер дизель тапшылығын жоюдың жолын айтып, энергетика министріне де сауал жолдады. Айтуларынша, бензин мен солярка шығаратын тек мемлекеттік зауыттарға қарап отыра бермеу керек. Өйткені Шымкент, Павлодар және Атыраудағы мұнай өңдеу зауыттарының жұмыс істеуінен гөрі жөндеуге жабылғаны көптей депутаттар. Тіпті кәсіпорындардың дәл күзгі науқан кезінде жабылып, дизельдің қымбаттауы дәстүрге айналған дейді. Сондықтан жекеменшік шағын зауыттарға да жан-жақты қолдау көрсетіп, жанармай өндірісін арттыруды ұсынып отыр. Оның бағасы қарапайым тұтыну тауарларынан бастап, стратегиялық маңызы бар шикізат құнына да тікелей әсер етеді. Яғни дизель бағасының көтерілуі біздің кәсіпкерлердің бәсекеге қабілеттілігін төмендететіні анық. Ал дизельдің саудада болмауы тіпті экономиканы тығырыққа келіп соғатыны тура жол. Ал Дүниежүзілік банктің болжамы оптимизмге толы. Айтуларынша, Қазақстанда биыл кедейлік деңгейі 13%-ға төмендеп, халықтың әл-ауқаты артады. Экономика пандемияға дейінгі көрсеткішке жыл соңында оралуы тиіс. Жалпы ішкі өнім биыл 3,5, ал келер жылы 3,7%-ға өседі деген болжам жасап отыр. Валюта бағамына тоқталсақ, бүгін доллар сәл арзандады. Қазір ақш ақшасы 424 теңге 80 тиын, евро 494, ал рубль 5 теңге 80 тиын. Экономика жаңалықтары осындай, Ләйлә. Рахмет, Ушан, біз жалғастырамыз. Бизнес үшін мемлекет тарапынан ынталандырудың 20-ға жуық түрі қолжетімді болмақ. Бүгін мәжіліс өнеркәсіптік саясатқа қатысты құжатты бірінші оқылымда мақұлдады. Заң жобасындағы жаңалықтардың бірі мемлекеттен көмек алатын кәсіпорындар үшін қарсы міндеттемелерді белгілеу. Яғни кәсіпорын оларды орындамаған жағдайда ережеге сәйкес бюджет қаражатын қайтаруы тиіс. Мәжіліс төрағасы Нұрлан Нығматулин мемлекеттік қолдауды алу кезінде бизнеске мүмкін емес міндеттемелерді жүктемеуге және кәсіпкерлерге талапты қатаңдатпауға шақырды. Как предпринимателю планировать
Мемлекеттен қолдау күткен кәсіпкер өз бизнесін қалай жоспарлайды, ол өзінен не талап етілетін білмейді ғой. Осы заң жобасының үкіметтік нұсқасында да анық көрсетіліп тұр. Кәсіпкер қатаң талаптан құтылу үшін шенеуніктің алдына барып өтініш жасауына тура келеді. Әр қарай түсінікті, шенеунікке ешқандай бақылаусыз шешім қабылдауға мүмкіндік бер, бірден сыбайластық құқық бұзушылыққа жол ашады. Сондықтан бұл норманы үкіметтік нұсқа бойынша қалдыруға болмайды. Мәжіліс төрағасы осыған сәйкес жұмыс тобына жауапты министрлікпен бірге екінші оқылымға дейін тиісті міндеттемелер жөніндегі норманы нақты, анық және түсінікті етіп толықтыруға жеттігін айтты. Алматы облысының 15 шаруашылық құрылымы 2018-19 жылдары алған инвестициялық субсидияларын кері қайтару тиіс. 2,18 миллиард теңге кәсіпкерлерге жаңа кәсіпорын ашуға немесе шаруашылығын кеңейтуге кеткен шығындарының бір бөлігін өтеуге мемлекеттік қолдау ретінде берілген. Алайда бас прокуратура кешенді тексеру барысында шаруашылықтардың өткізген құжаттарынан кемшілік тауып отыр. Қуаныш Қанатұлы мән-жайды анықтады. Кәсіпкер Александр Балах осыдан 4 жыл бұрын майлдақылдар өңдейтін зауыт салды. 1,5 миллиард теңге инвестиция құйып, заманауи қондырғылар орнатты. Мемлекет ірі жобалар шығынының бір бөлігін өтейді деген соң, құжат жинап 85 миллион теңге субсидия алған. Қажетті құжаттарды ауыл шаруашылығы басқармасы қойған талаптар бойынша рәсімдеген. Проходит 2 года. Арада 2 жыл өткен соң бізге ауыл шаруашылығы басқармасы қаржыны қайтарыңдар деп хат жолдады. Біз бұл қаражатты қайтармақ түгіл өзіміздің де шығындарымызды әлі толық өтеген жоқпыз. Түк түсінбей абдырап қалдық. Не істерімізді де білмейміз. 15 шаруашылықтың ішінде ірі құс фабрикалары, ет комбинаттары, құрама жем өндіретін кәсіпорындар мен алма бақтары бар. Бәрінің жағдайы шамалас, мәселесі ортақ. Ал облыстық ауыл шаруашылығы басқармасы біз бұл қадамға прокуратура нұсқауымен бардық дегенді айтып отыр. Негізгі заңбұзушылығы қолда бар сараптамалар бұрынғы жүйеде тіркелмегені айтылды. Субсидия қайтару бойынша қазір сонда сұрақ қоймаймыз. Қазір арнайы жұмыс тобы құрылды. Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасында үш тарап кездесіп өз дәйектерін алға тартты. Мемлекеттік субсидия рәсімдеуде бірыңғай ереже енгізілмей, мұндай олқылықтар бола бермек. Сондықтан жұмыс тобы ауыл шаруашылығы министрлігі мен құзырлы органдарға ережелерді қайта қарап, заңнамаларға өзгерістер енгізу туралы ұсыныс жасамақ. Президентіміз де айтып жатыр, Қасым Жомарт Кемелұлы, осы инвест субсидияның ережелерін реттеңіздер, жыл сайын ауыстырмай, оның бәрін қиын қалпына келтірмей, наоборот, жеңілдету керек та, түсінікті болу керек, ашық түрде болу керек. Бұған қатысты прокуратура қандай да бір ақпарат беруден бас тартты. Ал мәселе оң шешімін таппаса, шаруалар шаш-етектен шығынға батпақ. Тіпті кәсіпорындардың жабылып қалуы да ғажап емес. Қуаныш Қанатұлы, Самат Розалинов, Қазақстан ұлттық арнасы, Алматы облысы. Жалғастырамыз. Жаңа мектептер салуға бөлінген мемлекеттік бюджеттің қаражаты дұрыс жоспарланбай отыр. Мәжіліс депутаты Жұлдыз Сүлейменова осылай деп алаңдаушылық білдірді. Оның айтуынша білім ордаларының құрылысына кедергі болатын басты себеп қаржының жетіспеуі. Президент жолдауында жаңа мектептер санын 800-ден 1000-ға дейін арттыру тапсырылғаны белгілі. Алайда бөлінген ақша аймақтарға дер кезінде жетпей жатыр. Осының салдарынан бүгінде 13 мектептің құрылысы мерзімінен кеш аяқталуы мүмкін. Ал жергілікті билік нысан құрылысы үшін қосымша қаражат іздеуге мәжбүр. Сол себепті депутат келесі жылдан бастап мектептердің құрылысына 9 айлық есептік көрсеткіш базалық тарифін қолдануды ұсынды. Мәселен, келесі жылға 200 мектептің құрылысына жалпы сипаттағы трансферттерден 104 миллиард теңге көзделген. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 44 миллиард теңгеге аз. Тек құрылыс материалдары бағасының 30%-ға өскендігін ескеретін болсақ, бүгінгі күннің өзінде бұл қаражаттың жеткіліксіз екендігі айтпаса да түсінікті. Қаражат тапшылығы кем дегенде 50 миллиард теңгені құрайды. Нұрсұлтанда дін көшбасшылары бас қосты. Елордадағы бейбітшілік және келісім сарайында әлемдік және дәстүрлі діндер лидерлері съезі хатшылығының 19-шы отырысы өтті. Алқалы жиын былтыр пандемияға байланысты өтпей қалған еді. Жиынға жаһанның 20 елінен делегаттар келді. Әртүрлі сенім нанындағы діни көсемдер өзекті мәселелерді талқыға салып, бейбітшілікке үндейтін бастамаларды көтерді. Дін басшыларының алғашқы жиыны 2003 жылы болған еді. Нью-Йорктегі 11-ші қыркүйек оқиғасынан кейін мұсылмандарға деген көзқарас өзгеріп, хақ дінге күйі жағушылар көбейді. Дінаралық алауыздық асқынған шақта Қазақстан әлемді ізгілікке үндеді. Содан бергі 18 жылда 6 съез өтті. Дінбасылар жыл сайын хатшылық отырысында бас қосады. Жиынның өзектілігі күн сайын артпаса кеміген жоқ.
Бүгінгі таңда агрессияны, зорлық, зомбылықты және кемсету тудыратын өшпенділікке шақыру нақты саяси және әлеуметтік қауіпке айналды. Мұндай үндеулердің идеологияның кесірінен түрлі аймақтардағы тұрақтылық бұзылып, адамдар арасында қақтығыстарға, әскери қылмыстарға, геноцидке әкеліп отыр. Сенат төрағасы Мәулен Әшімбаев бұл жиын жер жиһандағы ахуал күрделі кезде өтіп жатқанын айтты. Пандемиямен қатар геосаяси жағдай ушығып, жаһандық қауіпсіздік жүйесі бұзылды. Бұндай жағдайда рухани көшбасшылардың басты міндеті адамдарды бейбітшілік, қоғамдық келісім секілді идеяларға үндеу. Первым президентом Казахстана Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті елбасы Нұрсұлтан Назарбаев негізін қалаған бұл бағдар өзінің тиімділігі мен өміршеңдігін дәлелдеп үлгерді. Қазіргі таңда ел президенті Қасым Жомарт Тоқаевтың басшылығымен этносаралық және конфессияралық келісімді қамтамасыз ету саясаты жалғасып келеді. Біз әлемдік және дәстүрлі діндер лидерлерінің съезі мен хатшылық отырысын абырой бедел жинау үшін өткізбейміз. Бұл қазақстандық даму жолының бір тұтас ажырамас бөлігі. Кез келген дәстүрлідің халықты адамгершілік пен ізгілікке үндейді. Жиынға қатысушылар адамзат осынау қуатты күшті тиімді пайдалану керек деген ойда. Пандемиядан кейін әлем күрделі өзгеріске ұшырады. Дін қайраткерлері мен ресми билік өкілдері жүйелі диалог құра білу қажет. Себебі қазіргі процестер адамдардың өмір салты, мәдениетіне өзгерістер әкеліп, рухани құндылықтардың құлдырауына әкеп соғуы мүмкін. Дінбасылардың 7-ші съезі келер жылы қыркүйекте өтетін болды. Форумда пандемиядан кейінгі кезеңде адамзаттың әлеуметтік рухани дамуындағы дін лидерлерінің рөлі кеңінен талқыланбақ. Қазақстанда 18 түрлі конфессияның 3000-нан астам діни бірлестіктері тіркелген. Осыншама алуан түрлікке қарамастан елімізде ұлттық қауіпсіздікті қамтамасыз ету және дін бостандығын қорғаудың тепе-теңдігін сақтай білді. Ал қазақ елінің әлімсақтан көзқарасы қабыспайтын әртүрлі сенім нанындағы дін көсемдерін бір үстел басына жиып, адамзат үшін өзекті мәселелерді кеңесе шешуге үндеген бастамасы халықаралық қауымдастықтың жоғары бағасына ие. Шерхан Жамбулұлы, Еркінжан Керімжан, ұлттық арна. Жарнамалар мен маңдайшалардағы көрнекі ақпарат мемлекеттік тілде дұрыс жазылуы тиіс. Мәжіліс жарнамаларды қазақ тілінде жазуға қатысты заң жобасын екінші оқылымда мақұлдады. Қазақ тіліндегі сауатсыз жазылған мәтін, тіпті қазақ тіліндегі мәтіннің мүлде болмауы сайлаушылар тарапынан жиі айтылады, деді депутат Берік Әбдіғали. Сондықтан заң жобасына бірнеше түзету енгізілген. Атап айтсақ, географиялық объектілердің қалыптасқан қазақ атауларын, мемлекеттік емес ұйымдардың бланкілері мен маңдайшаларын сауатты жазу маңызды. Жол белгілері, хабарландырулар, баға көрсеткіштермен ас мәзірінде мемлекеттік тілде жазу, қажет болған кезде ғана орыс немесе басқа тілдерде жазу туралы талап көрсетілген. Бұл түзетулер қоғамда, бұқаралық ақпарат құралдарында, әлеуметтік желілерде жиі көтеріп жүрген қазақ тілінің мәртебесі мәселелерін шешуге бір қадам жақындатады деген үмітімізді тағы да айтқым келеді. Бұл ұсыныстар әрбір азаматтың, әсіресе кәсіпкерлердің жауапкершілігін күшейтуге мүмкіндік береді деп санаймыз. Бірер сағат бұрын Стокгольмдегі Нобель комитеті химия бойынша лауреаттарды атады. Бұл номинация бойынша биылғы Нобель жүлдесі германиялық Бенемин Лис пен америкалық Дэвид Макмилланға бұйырған. Бір-бірінен тәуелсіз түрде тәжірибе жүргізген қос ғалым молекулаларды синтездеудің жаңа тәсілін тапқаны үшін ерекшеленді. Мұндай органикалық молекуларды жаңа дәрілер жасап шығаруға, күн батареяларында және тағы басқа салаларда қолдануға болады. Ашқан жаңалықтары үшін ғалымдар 1 миллион 140 мың доллар көлемінде Нобель жүлдесін бөліседі. Қазақ телевизиясының ардагері Нұртілеу Иманғалиұлы атындағы стипендияның жеңімпаздары анықталды. Қазақстан телерадиокорпорациясы ұйымдастырған сайысқа 2-ші, 3-ші және 4-ші курста оқитын журналистика факультетінің студенттері қатысты. 100-ден жүйрік шыққан 3 жеңімпазға оқу жылы аяқталғанша ай сайын 50 мың теңге сыйақы төленетін болады. Алматылық аңсаған халықаралық ақпараттық технологиялар университетінің 3-ші курсында оқиды. Бала кезінен Нұртілеу Иманғалиұлының сөз саптауына еліктеп өскен ол, байқау туралы Қазақстан телеарнасының әлеуметтік желідегі ресми парақшаларынан оқыған. Өзі жақсы көретін кейіпкерін бір айдай тыңғылықты зерттеп, сапалы материал ұсынуға тырысқан. Нағыз журналист деген ол халықты ойлау керек, ең бірінші орында халық үшін қызмет ету керек. Нұртілеу Иманғалиұлының бағдарламалары арқылы, оның жалпы жүріп өткен жолы арқылы мен оның нағыз мықты журналист екенін біліп, сол қырынан ашқым келді. Яғни ол журналистің негізгі міндетін атқара алған мықты кәсіби маман екенін көрсеткім келді.
Мұхтар Әуезов атындағы оңтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінде журналистика мамандығы бойынша білім алып жатқан Қанат Жолдасбековте телевизия мәтірі туралы бейнематериал әзірлеп, бағын сынаған жас журналист оны жасау барысында интернет дерек көздерінен бөлек Нұртілеу Иманғалиұлының көзін көрген азаматтармен және шәкірті Жанбота Рахметулламен пікірлесіп, қажетті материалдар жинақтаған бейнематериалды әзірлеу барысында болашақ журналист ретіндегі ұстанымдарымды қалыптастырып, мамандығымды терең игеруіме ықпал етті дейді. Маған ерекше әсер еткен, мен журналистік өзімнің потенциалымды құрудағы бір өзіме алатын бір қасиеті деп алсам болады, бетке айтатын турашылдығы, ол өзінің жасаған жұмыстарынан да абайқын көрініп тұрады. Нұртілеу Иманғалиұлы атындағы стипендия егері атанғандардың бірі Күмісжан Исан. Ол Сәрсен Аманжолов атындағы Шығыс Қазақстан университетінің 4-ші курс студенті. Шәкіртақы егері Қазақ телевизиясының нар тұлғасы туралы бейнематериалда оның журналистік қырын емес, отбасында, достарының арасында қандай болғаны туралы сөз қозғауды жөн көрген. Мен Нұртілеу Иманғалиұлын тек журналистік емес, өмір жолының басқа қырларын көрсетуге тырыстым. Сондықтан мен ол кісінің қандай дос, қандай отағасы болғанын зерттеп қарауға тырыстым. Осы тұстан, осы қырынан беруге тырыстым. Оқу гранты алғашында екі студентке белгіленген. Арнайы құрылған комиссия тағы бір үміткерді де үздіктеп танып, қосымша грант беру туралы шешім қабылдаған. Жүзден жүйрік шыққан үш жеңімпазда оқу жылы аяқталғанша ай сайын 50 мың теңге сыйақы алып отырады. Бұл Қазақстан телерадио корпорациясының тұтас телевизия саласы мамандарына үлгі болған Нұртілеу Иманғалиұлының есімімен шығармашылығын насихаттау, ізбасарларына қолдау көрсету мақсатында қолға алған бастамасы. Аймақтағы тілшілердің көмегімен Қуан Нұрақын, Нұрхан Нұрланұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Ал мен өздеріңізбен қоштасамын, аман сау болыңыздар.